Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Достар, видео басылмай жатып мен сендерге өте кереметтей Badoni KZ YouTube деген арнаны ұсынғым келіп отыр, достар. Бұл арнада өте кереметтей көп, в общем, стримдер болады екен, достар, және де кереметтей обзор аккаунт деген видеолар шығып тұрады екен, достар. Давайте осы арнаға тіркеліп, лайкымызды аямай басып, Джоннидан келдім деп комментариясына жазып кетеміз, достар. Осы арнаның сілтемесі описанияда болады. Олай болса біз видеоға кеттік. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Free Johnny арнасы. Достар, бұл жаңа видео. Бұл видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай өте кереметтей форсаж түсіріп отырмын, достар. Яғни мен өзімнің подписчиктермен бірге жарысатын боламын машинамен. Қазір біз әрқайсымыз әр жаққа түстік. Қазір біз бәріміз осы Бимасакиге жиналатын боламыз, достар. Қазір мен Бимасакиге түсіп едім. Бұл жақта машина болу керек еді негізі, бірақ қазір жоқ екен, достар. Олай болса мен қазір басқа жаққа барамын да машина іздейтін боламын. Бәріміз қазір Бимасакиге жиналамыз және де Бимасакиден бастап Кататуаға дейін жарысамыз, достар. Кім бірінші келеді, соған мен 520 алмаз алып беретін боламын. Негізі 1000 алмаз, 520 алмаз алсаңдар тағы да 480 ба, 460 ба сондай қосып береді, достар. В общем, 1000 алмаз алып берейін деп жатырмын, достар. Енді, достар, сендер де осындай видеоларыма түскілерің келсе, онда описанияда менің екінші каналыма тіркелулерің керек міндетті түрде. Описанияда сілтемесі тұр, достар. Және де Дискордтың сілтемесі описанияда тұр, соған кірулеріңіз керек. Екінші шарт, достар, болды. И все. Мен өзім Дискордқа жазамын, видеоға кім түседі деймін, сол кезде мен дейсіздер де түсе бересіздер. В общем, сондай, достар. Мына жерде енді мен машина таптым, достар, көк машина таптым алдымда. Енді қазір мен соған мінем де Бимасакиге барып, подписчиктермен жарысатын боламын, достар. Олай болса, кеттік. В общем, достар, міне біз Бимасакиге жиналдық машиналармен, бірақ мына жерде бір подписчиктің машинасы мына жерге тұрып қалыпты, достар. Бұны шығара алмай қойды, өзі тұрып қалды. В общем, қатты тұрып қалған секілді. Мен қазір шығарып көремін, тырысамын, достар. Тырысып, в общем, барынша тырысып осыны шығарып көремін, достар. Шығаруға тырысамын. Енді қазір что-то жүрмейді, достар, вообще қозғалмайды, орнынан қозғалмай тұр, тек қана дөңгелегі ғана қозғалып тұр, достар. Енді мен қазір артымнан келіп соғайын деп жатыр, достар. Бүйтіп соғып артымнан жүргізіп, ой, бұл мынау мотоциклмен соққан емес, достар. Еба, мынау, мә, достар, шыға алмайтын болдық, достар. В общем, көріп тұрғандарыңыздай өте қатты тұрып қалған, біз бұны шығара алмайтын секілдіміз енді, достар. Енді міне мына бала, в общем, қызыл не киіп алған, көйлек киіп алған. Осы бала қазір тағы да бір машина іздеп келеді. Біз сол кезде видеоны жалғастыратын боламыз. Қазір мен мынаны өртеп тастайын, достар. Олай болса, достар, қазір біз жарысатын кезде түсіретін боламын, достар. В общем, достар, ё-моё, мына бала қайттан мына жаққа тұрып қалды енді. Ё-моё, кәдімгідей уже екінші жаққа тұрып жатыр уже, достар. Еба, міне енді соғып жатырмын, соғып жатырмын. Енді мына жерде біз тұрып қалдық, достар, енді біз тұрып қалдық. Енді біз машина мощь, біз шығып кете саламыз спокойно. Бірақ ана тұрып қалды, достар, қайттан екінші рет тұрып қалды. Енді екінші машинасы тұрып қалды, еще зонада келе жатыр, достар. Зонада уже жақындап қалды, бізге қазір зона келіп қалады. Сол үшін біз мынаны шығаруымыз керек енді, достар. Соғып жатырмын, барынша соғып жатырмын, уже 5-6 рет соғып жатырмын, достар. Әрең шығарып жатырмық, әне шықты, достар. Уф, әрең шықтық, достар, міне. Енді біз қазір жарысатын боламыз, достар. Енді мынау, мә, вообще машина айдау білмейтін бала енді. Ё-моё, қазір жаман қиын болып жатыр енді. Мынаны қазір түсіріп, өзім мініп, өзім дұрыстап қоямын, достар. Міне, достар, біз уже әрең дегенде жиналдық. Әрең дегенде кәдімгідей шаршап кеттік жиналамыз деп. Енді бізде қазір зонада келейін деп жатыр, достар. Енді үлгеруіміз керек, өлмеуіміз керек, достар. Енді менде 9 аптечка бар, енді мыналарда жоқ шығар деген ойдамын енді, достар. Кататуаға дейін қазір жарысатын боламыз. Бимасакиден бастап тек қана асфальтпен жарысамыз. Бірінші орынға мен 1000 алмаз беремін, достар. Олай болса қазір мен тез бірінші барып машинаға бірінші мін кетіп, сразу кет деп бастап, в общем, өзім бірінші кетіп қалуым керек, достар. Әйтпесе мыналар қазір маған плотно жетіп асып кететін секілді. Өйткені мына жерде, достар, спорт каре деген машина бар, достар. Спорт каре деген ең мықты машина. Ал біз болсақ кеттік, достар. Бірінші баруымыз керек, достар. Ал біз болсақ полициямыз, достар. Виу, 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 кеттік ал. Е, бой, достар, артымнан мыналар кәдімгідей қалмай келе жатыр, достар. Артымнан кәдімгідей ұшып келе жатыр ғой, достар, кәдімгі. Ё-моё, мен енді пингімде кәдімгідей 160 болып тұр енді, нормально, достар. Мен үшін 160, 200, 300 дегендер болады, бірақ 1000 болып кетпесе болды әйтеуір, достар, маған болады бұлардың бәрі. Енді зона деген кәдімгі екіден жеп жатыр, плотно жеп жатыр, достар. Енді біз үлгермей қаладым деген ойдамын, достар, бірақ мен 500-ге қойғаным жақсы болды. Ема, мынаны қараңдар, достар. Е, бой, мынаны қараңдар, маған баг істеп кетті ма, бір нәрсе істеп кетті, достар. Астымнан өтіп кетті ма, бір нәрсе істеп кетті, достар, қараңдар. Ема, анау читер ғой, мынау читер. Ё-моё, мына читерді қараңдар, достар, кәдімгі мен сетім қатып жатыр екен ғой, достар. Ема, ё-моё, не болып кетті өзі? Ебой, мынаны қараңдар, достар, анау спорткармен келе жатқан бала түсіп кетіпті. Ема, е, не болып жатыр десем, мен нем қатып жатыр, достар. В общем, мен екінші келе жатқан секілдімін. Бірінші келе жатқан бала, в общем, түсіп кеткен ба, машинадан түсіп кетпеген ба, сондай бір нәрсе болған, в общем, өзім, достар. Енді екінші келе жатырмын, мынаны озып кету керек, бұған 1000 алмаз берейін деп жатырмын мен, достар. Көреміз ал, достар, енді қалай болатын. Ё-моё, жаңа бір читер алдына өтіп кетті, ё, жаман өтіп кетті, достар, енді кәдімгідей читер. А, жо, жо, достар, мен үшінші келе жатыр екенмін. Жаңағы читер деп жатқан бала уже бізден бірінші өтіп кетіп, кәдімгідей бірінші уже барып қойыпты, достар, уже ұтты, достар. Красавчик, достар. Е, бой, ананы қараңдар, достар. Топ бірді, в общем, сол бала алды, достар, топ бірді алды. В общем, 1000 алмаздың иегері болды, достар. Енді мына жаққа біз қоямыз, бүйтіп қоямыз. Е, ё, мына қараңдар, мынау да ұшып кетті, в общем. Базар жоқ, достар, енді біз топ бір алған баламен бірге суретке түсіп, бірге видеоға түсіп, сөйтіп алайық қазір, достар. Фотосессия жасап жіберейік. Кеттік, кеттік, берке, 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 келе. Ұрып жүр ғой мынау, кімді ұрып жүр? Мені ұрып жүр ма? Берке, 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 ей, берке, босай. Міне, достар, біз тұрдық, әдемілеп тұрып алдық, достар. Үстінде сарбаздың киімі секілді, в общем. 1xBet-ке реклама жасайтын киімі тұр сарбаздың, в общем. Енді біз қазір бүйтіп бүйтіп, көрдіңіздер ма, достар, кәдімгідей қуанып, анау эмоциясын жасап жатыр, жасап жатыр, жасап жатыр, достар. Мен де енді қалмаймын, достар, мен де қалмай сондай эмоцияларды істей беремін, достар. Енді, достар, осымен видеоны аяқтайтын боламын, достар. Видеоны аяқтауымыз керек енді. Енді видео нормальный, қызықты болды деген ойдамын. Егер де сендер де осындай менің видеоларыма қатысқыларың келсе, тағы да айтамын, достар, менің арнама тіркелулерің керек. Және де екінші арнамның сілтемесі описанияда болады, и Дискордтың сілтемесі описанияда болады. Соларға кіріп, тіркеліп, в общем, сөйтіп кетіңдер, достар. Сол кезде ғана менің видеоларыма түсетін боласыңдар және де 1000 алмаз ұтатын боласыңдар, достар. Неге айдроп түсті? Осыдан қазір алып аламыз, достар, осылай алып аламыз, достар. Енді қазір мен аналарды өлтіріп тастаймын, достар, бәрін өлтіріп тастауға тырысамын. Енді үш ақ оқ бар, енді атысатын боламыз, достар. Кеттік ал. Е, мә, негізі, достар, мына жерде 200 жан болғанда, мен бәрін өлтіретін едім. Мә, достар, менің де жизнь плотно кетті, көрдіңдер ма? Мен басқа жаққа аттым, өзіме тиді. Ема, біреуін өлтіріп тастадым мен, біреуін өлтіріп тастадым. Нормально, достар, болады. В общем, достар, осымен видео аяқтаймын. Қазір мен өліп қаламын, в общем, сондай. В общем, қазір өлтіріп тастайды мені, достар, өйткені аналардың қолдарында мықты автомат, мен болсам ұрып жүрмін, достар. В общем, осымен видео аяқталады. Сіздермен болған Фри Джонни. Бәріңізге сәттілік. Видео аяқталды. Давайте, достар.